Ал, бірден сіздің алқаңызды көрейік. Алтын алқа. Қыздар жалпы алтын жақсы көреді ғой негізінен. Е, қараңыздар, қымбатты көрермендер. Jiu-Jitsu Asian Championship. Дұрыс айттым ба? Дұрыс айттым. Ағылшына бес болған мектепте. Мөлдір Мекенбаева, бүгін біздің студиямызда, тағы да шын жүректен құттықтаймыз. Енді менің білуімше, сіз өзіңіз Инстаграмда постта жарияладыңыз. Жарақаттан кейін, ұзақ сауығудан кейін, айығудан кейін жарақаттан алғашқы чемпионатыңыз болды. Осы турасында айтып берсеңіз. Қандай жарақат болды? Жалпы бұл чемпионат қалай өтті сіз үшін? Маңызды жарыс болып тұр ғой расымен де. Иә, әрине, Азия чемпионаты ол маңызды жарыс. Осы жаздың басында мен өз әпкеммен Дубайда жүрген кезде, сол демалысқа барған кезде, сол жақта да джиу-джитсуға қатысамыз деп залға барған кезде қолымды шығартып алдым. Сол жерде наркозбен жаңағы қолымды салып берді. Содан кейін жаз бойы негізі сол гипспен жүріп емдеп жүргем қолымды. Жалпы пандемия болғалы 2019 жыл чемпионат мирадан кейін бірінші жарыс болып жатыр. Соны жариялаған кезде әрине қапылып тез соған дайындалып сөйтіп жарысқа шықтым. Енді әпкеңізбен Дубайда болып қол шығарып алдыңыз. Әпкеңізбен қандай көлікке таластыңыз? Балалық шақта көп болатын еді ғой қалжың. Әрине енді қуаныштымыз аман есен айығып сауығып жеңіске жеткеніңізге шын жүректен. Қанша спортшы қатысты? Барыс турасын айтып берсеңіз жалпы. Жалпы спортшы көптеген спортшылар қатысты, бүкіл Азиядан келген. Біздің Қазақстанның атынан 60 адамдай шықты. Өйткені үш направлениесі бар. Неваза мен күресетін, тек партерде және файтинг бар, ұратын тағы. И контакт деген бар, олар бүкіл кәдімгідей ММА сияқты ұратын. Төбелес кәдімгідей, иә. Біздің Қазақстаннан, шынымды айтсам, жаңа өз бөлімнен Невазадан нақтысын білем, қалғандарын қатты нақты біле бермеймін. 4 алтын алдық, 3 күміс және 8 ба 10 шақты бронза алдық. Тамаша. Жалпы менің білуімше, жалпы естуімше, қазіргі соңғы бір 5-6 жылдықта қателеспесем, джиу-джитсу елімізде қарқынды дамып келеді. Оған дәлел расымен де медальдар жыл сайын. Жалпы джиу-джитсудың маған бір ұнайтыны, қымбатты көрермендер, мөлдір сіз сөзіме келісетін шығарсыз, жақсы дамуының бір себебі менің ойымша бұл жерде әуесқойлар арасында да бар, кәсібилер арасында да бар және ардагерлер арасында да бар. Бүкіл жасты қамтиды. Жас өспірімдері бар деген секілді. Енді еліміздегі джиу-джитсудың дамуының алғы шарттары себебі жалпы қандай? Қалай ойлайсыз? Неліктен соншалықты қарқындамып келді бізде? Менің ойымша осы соңғы жылдары жалпы спорт деген мода болып келе жатыр. Біздің көп жастар да көп қатысып бастады. Мысалы, бұрында мен және әпкем екеуміз қатысып бастаған кезде, ол кезде мүлдем біздің Қазақстанда қыздар болмайтын, қатысатын. Осы 2-3 апта бұрын Алматыда халықаралық тек әйелдер бойынша жарыс өткізді. Ол жерде 300 адамда 300 қыздай қатысты. Соған қарағанда біздің Қазақстанда өте тез дамып келе жатыр джиу-джитсу. Барлық арасында балалар, әйелдер, қыздар арасында. Өте мектептер көп, үйірмелер көп расымен джиу-джитсудан қазір. Кейбір мектептерде жаңағы физкультура бөлінетін болған. Біреу жаңа каратэ таңдаса, біреу джиу-джитсу таңдап жатыр. Түсінікті. Ал жалпы мен білуімше, біздің елорданың өзінде бірнеше спорт мектебі бар. Әрқайсының өзінің жаттықтырушылары бар. Олар өзара бәсекелесе ме, әлде іште бәсекелесіп, сыртта бір Қазақстан ба? Жоқ, әрине солай. Ішара бәрінде бәсекесі бар. Бірақ Қазақстанның атынан шыққан соң, ол бүкіл Қазақстан сборный жиналады. Құрамасы жиналады. Сөйтіп Қазақстанның атынан шығамыз. Тамаша. Енді дәл қазір Мөлдір Мекенбаеваның мөлдірді марапаттау сәтінен бізде бір видео үзінді бар екен, соны көріп алсақ, қымбатты көрермен. Санитарлық нормаларды сақтаумен, бетпердемен толықты. Біз күніге 8 күн жаттық па, сол басында карантинге барды, карантин 2-3 күн болды. Күнде ПЦР тапсырдық, 2 рет. Күнде? Күніне 2 рет тапсырдық, иә. Яғни жағдайлар болды ма ПЦР тапсырып? Қалай? ПЦР тапсырып,
яғни ауырып қалып шығармай қалған? Біздің Қазақстаннан бір бала барған кезде, Дубайға келген кезде ПЦР тапсырып қо. Сол кезде ода положительный болып, оны больницаға салды. Ол қатысқан жоқ, тек бір ғана бала. Қиындау, қиындау, оке. Тамаша. Енді бұл жерде медальді мойныңызға таққанда сезіндіңіз бе? Чемпион болғаныңызды әлде финалда жеңіске жеткеннен кейін бірден сезіндіңіз бе? Медаль таққан кезде шығар. Оған дейін ондай болған жоқ әсер, иә? Иә, ондай қатты әсер болған жоқ, иә. Енді жалпы джиу-джитсудың дамуы туралы айтып жатырмыз, қымбатты көрермен. Бір қызықтыратыны арулар, қыздар өте көп, нәзік жандылар осы спортта белсене араласып және бұл спортты насихаттап жүрген. Енді былай қарасақ, қыздар мен жекпе-жек қойды расымен де күресті. Бір сәйкес келмейтін секілді кейбір кезде, қазір сәнге айналып кеткені тіпті қызықтырады. Неліктен джиу-джитсу таңдадыңыз кезінде? Шынды айтсам, менің жездем жаттықтырушым менің. Сол кісі негізі өз залына шақырды. Өткен екінші әпкем екеуміз спортқа жақын болатынбыз. Мектепте әрдайым футбол, баскетбол барлығын ойнайтынбыз. Футбол ойнадыңыз? Иә, менің әпкем негізі прям кәдімгідей айналысқан. Сөйтіп сол менің жездем шақырған бізді. Көріңіздер деп, джиу-джитсуны ұнап қалса қатысарсыңдар деп. Сөйтіп бастағанбыз негізі. Содан кейін көптеген енді ұсыныстар болды. Неге сен төбелес жаққа бармадың, бокс болсын, басқасы болсын. Шынымды айтсам, басқа спортта кішкене жаңағы бокс болса бетімді ұрасың дегендей, көзің көгеріп жүреді дегендей сондай ойлар болды. Бұл бізде джиу-джитсу жай қол сынат болды, иә? Иә, джиу-джитсу енді тек күрес қана және баспен ойлайтын спорт көбінесе, иә. Яғни айла тәсіл, амалдарды көрсетіп реттеліп. Енді жаттығуға келетін болса, аптасына неше рет жаттығасыз жеке өзіңіз? Және де жарыс жақындаған кезде график өзгере ме? Негізі көбінесе менің графигім өзгермейді. Күнде жаттығам, кейбір күндері екі рет күніне. Бірақ осы жарысқа келгенде мен көбірек жаттығу жасадым, өйткені қолым жаңағы травма болған соң, соған арнайы тренировкаға барып жүрдім. Енді жаттығу дегенде күнде физикалық емес шығар, иә? Күн сайын күрес, аптасына 3-4 рет физикалық. Түсінікті. Шаршап қалмайсыздар ма? Енді кәсіп қой болған соң. Тамаша, браво, браво. Біз деген күн ара салып, аптасын бір-екі рет жаттыққанның өзіне шаршап қалып жатамыз. Енді бізді көріп жатқан дәл қазір өзіңіз сіңлілерің бар, өзгеде арулар бар, қыздар бар, спортпен айналысамын деп жүрген, ертең-ертең деп жүрген. Ол қыздарға не айтасың? Әрине, қатысу керек. Ол тек жаңағы бір жарыстарға қатысам деп емес. Әр адамның денсаулығы, біріншіден сол үшін жаттығу керек, спортпен айналысу керек. Содан кейін өзімді көрем, сынайым деген адамдарға әрине бастау керек. Ең біріншісі бір қадам жасау керек. Өз-өзіңмен күресемін дегендерге. Тамаша. Енді Мөлдір Мекенбаева, қымбатты көрермен жақсы білетін шығарсыздар. Тек қана спорт саласында емес, қазіргі таңда бір модельдік сала деп айтсақ болады, блогерлікті де көріп жүрсіз. Сол турасын айтып берсеңіз, оқу орнын бітірдіңіз. Қазір тек қана джиу-джитсумен айналысасыз ба, әлде қалай? Я мен осы 20-шы жылғы декабрьде соңында университетті бітірдім, бакалаврды. Содан бері көбінесе спортқа көңілімді бөлдім, тұрмыс құрдым. Және де модельдік деп айтып жатсыз, оны сол салада қатты өзімді көрмеймін, бірақ ұсыныстары болып жатқан соң. Спорттық киімдер негізінен, иә? Әртүрлі, әртүрлі, иә, барлығы бар. Әрине, ол да қызық, оны да көрдім, бірақ өзімді андай блогер деп санамаймын. Тамаша. Енді не де болса, Мөлдір, сізге сәттілік тілейміз. Тек қана осы студияда алтын медальдармен келе беріңіз, келе беріңіз, келе беріңіз дегіңіз келеді. Отбасылы болдым дедіңіз, отау құрдыңыздар. Құтты болсын. Шын жүректен Таңшолпан ұжымының атынан, бүкіл көрерменнің атынан уақыт бөліп келгеніңізге алғыс білдіреміз. Жеңісіңізбен тағы да құттықтаймыз. Ал қымбатты көрермендер, Мөлдір Мекенбаева, танымал джиу-джитсу спортын насихаттап жүрген жандардың бірі бүгін біздің студиямызда қонақта болды. Осынар қызықтарымыз өте көп, алыстамаңыздар.